Семейде көп балалы отбасы бір ажалдан аман қалды. Бес баласы бар ерлі зайыптылардың шаңырағының төбесі опырылып, келіншекпен екі баласын басып қалған. Оқ соқиға мына жер үйде болған, ескі баспананың төбе жабындылары әбден шіріп кетіпті. Салдарынан қонақ бөлменің төбесі опырылып, анасымен екі баласын басып қалды. Ал әкесімен 11 жастағы қызы сыртқа шығып үлгерген. Сол сәтте тағы екі баласы сабақта болған екен. Құтқарушылар келгенше 3 жастағы баланы үйінде астынан көршісі алып шықты. Ал 41 жастағы келіншек пен оның 1 жастағы сәбиін үйінде астынан төтеншеліктер шығарып алды. Екі бала Семей қаласының облыстық ауруханасында реанимациялық бөлімде жатыр. Диагнозы асфиксия. Ал енді анасы жаңағы Семей қаласының БСМП ауруханасында жатыр. Травматология бөлімінде. Құтқару жұмыстарына 3 бірлік техника және 11 адам қатысты.